Шын батыр, шын мықтылық деген нәрсе, ол үндемей жүріп үлкен шаруаларды тындыру. Жақында Шымкентте мынандай оқиға болды. Керемет, мен өзім таң қалдым. Бұл болған оқиға. Досы қиналып кетеді әкесінің операциясына ақша таппай. Досынан келіп қарыз сұрайды. Бауырым, срочно маған 150 мың теңге керек. Дос айтады, енді жоқ дейді енді. Бірақ енді іздейік, бірақ жоқ дейді да. Енді кейін хабарласты. Сосын біраздан кейін бұл хабарласа дос телефон алмайды. Алмаған емес, телефонды өшіріп тастаған ғой. Мен бұған адам сияқты сеніп, бұл звонда деді, сөзінде тұрса кетеді деді. Қатты ренжіп, сонымен енді әкеме барайын, больницада не болыпты деп, әкесіне барса, ақшасын біреу төлеп кетті да. Не болды, кім төледі десе, досым төлеп кетті. Телефонды алмай жатыр ғой десе, сол телефонын сатып, соның ақшасын төлеп кетті. Сіздің досыңызға сіз сөйтіп тұрып бере аласыз ба? Осы нәрселерді егер басыңыздан өткізіп атсаңыз, онда айнаға қарағанда шашыңыз спокойно тарай беріңіз, мен жігітпін. Бұндай нәрсені әлі істемеген болсаңыз, айнаға қарағанда ұялыңыз. Сыртым әдемі болғаннан не пайда, мына жақта ештеңке болмайды.